Хабарын жалғастырамыз. Жапония жағалауында карантинде тұрған круиздік лайнердегі қазақстандықтардың екеуі бала. Олардың біреуі 8 жаста, екіншісі 12-де. Қалған екеуі әйел. Қазір олардың жағдайы жақсы, дейді мамандар. Коронавирус жұқтырмаған. Кемеде карантин 5-ші ақпанда жарияланған болатын. Ертең аяқталады. Жолаушылар сыртқа шығарылған соң тағы бір тексеріледі. Егер вирус анықталмаса, олар елге қайтарылады. Жапонияның денсаулық сақтау министрлігімен біз күн сайын тікелей байланысып отырмыз. Вирус жұқтырды деген мәлімет жоқ. Қазақстандық азаматтармен де сөйлестік. Жағдайлары жақсы. Қазір сыртқы істер министрлігімен бірлесіп, тиісті келіссөздерді жүргізіп жатырмыз.